Че там, Абай? Бүгін соңғы күн ба не? Митинг деп отырсың еще? Да, қазақ менен жұма кетіп отыр. Қалай жалпы? Ощущение қалай? Ощущение. Бірінші қазір өзі футбол ойлап отырмын. Я ойлап. Сұрап отырмын. Ең бірінші қуанып тұрғаным. Алматыға баратын. Сосын өзіңсіз под Новый год. Под Новый год. Бірақ енді өзі футболдан ақтаудан андай қимастық бар. Андай типа кішкене шаршадым, андай жұмыстарда кейбір қиын болды, моральды нервіленесің кейбір кезде. Бірақ соның бәрі қазір ұмытылып қуаныш бар, что типа басқа компанияға бара жатырмын, новый возможность осылай деген сияқты. Бірақ сонда да бір қимастық бар ғой өзі футболдан. Ең бір универ бітіргеннен кейінгі жұмысым ғой, қазір орасы 5.5 жылдан кейін 2017-те бастадым. Өзі футболдан бәрі там бүкіл отделмен еще не болдым да, андай бүкіл отделмен араласып по работе болсын, былай да болсын, кейбір бар ғой андай жаңағы өзінің отделмен жүреді, өз отделмен жақтан да андай не болып тұр да, мә кетіп баратсың ба деген, именно мен өзім отделімнан да. Үйренесің. Приятно да, приятно сондай нәрсе. Дұрыс дұрыс. Өткендегі жеңіл кеткен нервтер бар ғой, солар қатты келіп жатыр да содан кейін. Қандай нервтер? Андай жұмыста жүріп шығарған аттарың ба? Жұмыста жүрген кезде андай заказчикке бірдеңе жіберіп, сол кезде бірақ мен атын айтпай ақ қой, бірақ андай коллегалар болды, маған поддержка берген да. Қиналмау ғой дейді ғой, бүйтіп андай принимать етеді да, просто принимать етеді дейді ғой, жұмыс қой дейді. Ол үшін сен нервіңді құрды оған деп астында бірінші стаждағы қыздар айтады, содан кейін уф деп қайтасың да екінші стажға настроениемен барасың, уже кішкене нормально болып қаласың. Сол ақтау, одан кейін ақтау деген андай жер ғой, маңғыстау киелі жер, бекет атаға барамын ба дедім, сол кішкене кенішімді тауып қалып барамай қалдым. Бірақ сосы ақтаудың әдемілігін каспийді көрсін деп бір күнге болса да папаны шақырдым, соған да бір өзімше бір қуанып отырмын ғой. Жүрегіле әкеге бір шетел дубайды көрсеткен сияқты да.